Ел президенті Қасым Жомарт Тоқаев ең әуелі барша қазақстандықтарға сабыр сақтап, түсіністік танытқан үшін алғыс айтты. Бұдан кейін қалыптасқан жағдайға орай дүрбелең тудыруға жол бермеу қажеттігінде шегелеп жеткізді. Дәл осы кезде халық мемлекетке қолдау көрсетуі керек. Бұл аса маңызды. Коронавирус бұл батпандап кіріп, мысқалдап шығатын қауіпті дерт. Телевизия саласының ардагері Марат Күлмағанбетов бүгіндері 5 немере тәрбиелеп үйде отыр. Халқымыз уақытша қиыншылықтарға тек қана темірдей тәртіппен ауызбіршілік арқылы төтеп бере алады дейді ол. Меніңше президент бізді тәртіпті барлық айтқан ұсыныстарды дұрыстап істеңіздер деп айтыр. Оқсының президенттің айтқаны біздің жақсылығымызды, біздің денсаулығымызды, біздің бірлігімізді сақтау үшін шақырып атыр. Расында да барлық мемлекеттерде болып атқан ауру. Үлкенде де, кіші де, байды да, кедейді де, ешкімді қалдырып атқан жоқ. Сондықтан бұл ауыр жағдай, расын айту керек. Бірдей қосылып, бұл жаман ауруға қарсы болсақ, біраз уақыттасын шығамыз далаға да, тойымызды өткіземіз, барлық жақсылық болады. Техника ғылымдарының кандидаты Хасен Әпсәлямов Шоқан Уәлиханов атындағы Көкшетау мемлекеттік университетінің Тау-кен зертханасына жетекшілік етеді. Уақытша енгізілген карантинге орай екі немересін бағып, студенттерге қашықтықтан дәріс беруге кіріскен. Енді ойлайым, әрбір үйде, әрбір қаланың тұрғындары осы берген ережені сақтасақ, үйден шықпай үйде отырсақ, балаларымызды соларды қарап, оларға да тәртіп үйретіп, енді біз мұғалім болғаннан кейін балаларға да студенттерге де бәрінде осы тәртіпті үйретіп, соның бәрін істесек, үйретсек, оғаның бәрі жаңа тезірек осы коронавирусты жеңеміз ғой деп ойлаймыз. Кеше өзіміздің президентіміз Қасым Жомарт Тоқаев та айтып берді, не керек істеу керек, қалай болу керек. Бүгін міне мүгедектерге, пенсионерлерге отырған, енді былай айтқанда 65 жастан жоғары адамдарға көмек істейміз. Үйге керек нәрселерді үйге кіреміз деген. Естеріңізге салайық, 31 наурыздан бастап Ақмола облысында карантин жарияланып, шектеу шаралар енгізілді. Мұндағы басты талап үйден шықпау. Санитарлық ахуал жағдайында сақтансаң, сақтайды деген қанатты қағиданы қаперге алған абзал. Ерболат Серікбай, Бауыржан Смағұлов, Өміржан Көпей, Көкшақпарат.